Ал Ақтөбеде мыңнан астам отбасыға қайырымдылық көмек көрсетілді. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай өткен шара барлық аудандар мен облыс орталығын қамтыған. Қарашаның алғашқы күндері басталған акция жыл соңына дейін жалғаспақ. Мансұр Есқожин жалғастырады. Қайырымдылық шарасының игілігін көрген жандардың бірі Күләш Жұбашева. Алғауданның Бестамақ ауылында тұрады. Көршілерінің барлығы дерлік табиғи газ тұтынады, бірақ олар бүгінге дейін осы мүмкіндікке қол жеткізе алмай келген. Отын жағы осын көмір өздігінен жанбай, сондықтан қиялуын керек тамзық есемінде. Оны да алып келдім осы уаққа шейін. Мақтанып тұрым енді, толқытты тұрым енді, шын жүректен алғысымды айтамынандай. Көгілдер отын кіргізуге осындай демеушілік білдіріп жатқан, өте қуаныштымын. Аймақтағы ірі кәсіпорындар мен шағын бизнес өкілдері мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қаржылай көмек көрсетуде. Игі шараға мұрындық болған жергілікті атқарушы билік бір ай ішінде 50 миллион теңгеден астам қаражатқа қайырымдылық жәрдем жасалды дейді. Медициналық мекемелер тұрмысы төмен отбасыларына тегін қызмет ұсынса, кәсіпкерлер сауда орындарындағы азық-түлік бағасын жаңа жылға дейін қымбаттатпайды. Осы жылдың аяғына дейін мұқтаждықты қажет ететін бірде-бір азамат, бірде-бір жанұя көмексіз қалмау керек. Сонда біздің бірлігіміз нақты болады. Сонда біз бір жанұя сияқты ертең арман қарай дамимыз. Біз енді облыс әкімшілігі де өзіміздің бір күндік жалақымызды осы парыз қорына аударамыз. Қазірге дейін қайырымдылық қорына жиналған ақша 1 миллион теңгеге жуық. Бұдан өзге балалар үйіндегі 223 тәрбиеленушінің баспана үшін есеп шоты 6 миллион 100 мың теңгеге толықты. Ал Бақытгүл Қалиева пәтер кілтін облыс басшысының қолынан алды. Жалпы жыл басынан бері аймақта 350-ден астам қайырымдылық акциясы өтіп, 14 мың адамға қолдау көрсетілген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар.